14 жаска толган балаларга арналган. Қазақтың тағдыры келешекте қандай ел бола алуы, қандай негізде мектеп құра алғандығымен тікелей маңызды. Мектеп таза, берік һәм ұлттың жанына үйлесетін негізде құрылса, онда келешек пен тайынбай серттесе беруге болады деген Мағжан Жұмабаевтан қалған қанат сөз бар. Білім теңіз, мектеп кеме. Мұғалімдік жай ғана мамандық емес, ұлттың жолындағы ұлы қызмет. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Қоңыраңме хабарының бүгінгі қонағы Қазақстан Республикасы білім беру ісінің құрметті қызметкері, Қазбілім компаниясының төрағасы Аятжан Ахметжан. Айке, хабарымызға хош келдіңіз. Мұғалім мектептің жаны, Алтылаштың баласы бас қосқан жерде төрдегі орын мұғалімдікі болуға тиісті. Бұл алаш қайраткерлерінің айтқан ұран сөзі. Яғни, сол уақытта алаш көсемдері мемлекет құрудың негізі мектептен басталатынын атап көрсеткен. Мұғалімнің маңыздылығын, оның қоғамдағы мемлекеттің алдындағы рөлін айшықтап айтқан. Қазіргі заманда бүгінгі күні мұғалім қандай болуға тиісті? Әңгімемізді осыдан бастасақ. Бүгінгі заманда мұғалімге жүк ол заманнан да ауыр. Ол заманда бүгінгі заманда тек ол заманда мұғалім ақпаратты беруші, жаңа дүниемен таныстырушы болатын болса, бүгінгі заманда мұғалімде тағы бір құзырет ол ақпараттарды сараптаушы, мынау жақсы, мынау жаман деп екшеп беруші, яғни анализ жасаушы тұлғаға айналып кетті. Айналып кету керек. Бұрынғы заманда енді дайын ол енді жаңа дүниені жеткізу енді басқа көз жоқ қой. Оқулық, енді бірен-саран газет журнал болмаса, баланың білім алатын, ақпарат алатын көзі жоқ па ол заманда. Ал бүгінгі заманда толассыз ақпараттық ағыны ағып жатыр. Интернеті бар, телеарнасы бар, газет, журнал, басқасы бар, әлеуметтік желісі бар. Сол ақпараттық ағыннан біліммен ақпаратты, дұрыс ақпаратпен, бұрыс ақпаратты, шын ақпаратпен, жалған ақпаратты бәрін анализ жасауға үйрету, ол бүгінгі мұғалімнің міндетін айналып кетті. Сонымен бірге жаңа дүниені үйрету. Бүгінгі дәуірде тіпті мұғалім оқушының қарқынына ілесу дегеннің өзі үлкен дүниеге айналды. Өйткені оқушы оны көріп алуы мүмкін, интернеттен үйреніп алуы мүмкін, ал сіз ойламаған дүниелерді оқушы сұрақ етіп қоюы мүмкін. Сондықтан бүгінгі мұғалімдердің жүгі бұрынғы мұғалімдерден де ауыр. Ол жерде ең маңызды нәрсе бүгінгі мұғалімнің ойлау өресі, сыни ойлау өресі, анализ жасау өресі әлдеқайда биік болу керек. Жақсы. Айеке, жалпы қазір өзі ұлттық мектеп құрудың қамында жүрсіз. Еліміз бойынша 7 аймақта осындай мектептер ашып, жұмыс жасап жатыр. Енді қазіргі уақытта осы ұлттық мектеп құрудың, оны жолға қоюдың қиындығы қандай? Қиындығы өкінішке орай өте ауыр. Себебі неге? Қазір ұрпақ жаһандану заманының құндылықтар соғысының құрбаны болып жатыр. Қазір шыны керек баланы бұрын отбасы тәрбиелейтін болса, ата-анасы әулет тәрбиелейтін болса, қазір әулетпен отбасыдан шығып кетті тәрбие. Телефон тәрбиелейтін, ақпарат тәрбиелейтін заманға өтіп кетті. Дәл осы кезде қазір батыстан бір идеологияның ағыны келіп жатыр, шығыстан басқа бір идеологияның ағыны келіп жатыр, таяу шығыстан басқасы келеді.
оңтүстік шығыстан басқасы келеді деген сияқты. Еуропадан бір құндылық, Америкадан бір құндылық келеді деген сияқты. Әр құндылық бар. Ал қазақтың өзінің талбесіктен келе жатқан құндылығы бар. Иә. Сол кезде баланың шақшадай басы шарадай болып жатыр. Біреу кип-поппен тәрбиеленіп, Кореяның мәдениеті тосқынсыз келіп жатыр, Жапонияның, Қытайдың мәдениеті көрші. Мын жақта Ресейдің мәдениеті бар. Анау жатқан бүкіл ақпараттық әлем жолып жатқан ақш мәдениеті бар, Еуропа мәдениеті бар. Осы жерден бүгінгі бала өзін таппай қалып жатыр. Менің ата-анамның айтқаны дұрыс па әлде? Аналардың айтқаны дұрыс па? Тіпті кейбір дүниелерге біз бұрын рүкі қайтын, астафиралла деп жаған ұстайтын дүниелердің өзі бүгін балалардың талқылап көретін дүниесіне айналып кетті да. Сондықтан дәл осындай құндылықтар соғысында өмір сүріп жатқан ұрпақты, сенің негізің мынау, сенің жүйең мынау, сенің ұстанатын жолың мынау деп көрсетіп беру, және оған көрсетіп беру ғана емес, иландыру өте үлкен шаруа. Айеке, жалпы осы бағытта мемлекеттен қолдау бар. Себебі жеке мектеп ашамын дегендерге мемлекет қаржы беріп жатыр. Оның ішкі идеологиялық бағытына, ерекшеліктеріне мүмкіндік тудырып жатыр. Енді жаңағы сіз айтып отырған бастамаларға жалпы қоғам дайын ба? Халық, ел, ата-аналар осы сіздер құрып жатқан ұлттық мектептің ерекшеліктеріне тосырқап жатқан жоқ па? Екі-үш топ бар. Бір топ жаһанданып кеткен топ бар. Не үшін керек дейтін. Болды. Біздің балалар табысқа жетсе, көп ақша тапса болды. Иә. Не үшін керек? Ұлтқа жабысу. Ұлттық құндылықтарға жабысу. Иә, не керек ұлттық құндылықтарға жабысу? Ақшқа барса да өзінің нанын тауып жесе болды деген түсінік бар. Екінші топ бар, әлі бұл дүниенің маңызды екенін түсінбейтін топ бар. Бізде жаман болмадық қой деп ойлайтын. Бүгінгі баланың деңгейі, бүгінгі құндылықтардың соғысын түсініп жетіле алмайтын. Енді үшінші топ бар, өздеріңіз сияқты бір зиялы топ, бұл екі қолын қолдап, көтеріп қолдап отырған. Жасаңдаршы, керек. Анау ағылшындардың ұлттық мектебі деп жатыр. Оларға немен әлемнің немесі төніп жатыр. Өзінің тілі, ағылшын тілі жойылып кетеді деген ешқандай қауіпті жоқ. Бірақ жұмыс істеп жатыр ғой. Ана Кореяның мәдениеті Кореяда отырып, бүкіл әлемді өзінің кип-попымен айтпаса, өзінің тарихи киноларымен жаулап отыр ғой. Бізде неге ондай дүние жоқ деп бір қызығушылықпен қарап отырған қауым бар. Сондықтан біз енді әр топпен барынша жұмыс жасап жатырмыз. Әрине, қалыптастыру, ұлттық мектеп қалыптастыру өте үлкен шаруа. Неге? Өйткені оның концепциясын дайында оны сен түсінгендей кадрыңа түсіндіру, кадрыңа жеткізу. Бұл өте үлкен және өте ауыр шаруалар. Енді айеке, жалпы ұлттық мектеп құрудың үлкен бір ерекшелігі, басқа мектептердің ерекшелігі осы ұлттық мектептің білім бағдарламасына, яғни гуманитарлықпен қатар жаратылыстану пәндерінің түсіндіру негізінде қазақтың мақал-мәтелдерін, ұлтымыздың ырым-тыйымдарын соны негіз етіп қоясыздар. Енді сонымен қатар дәстүрлі танымды айтып отырмыз ғой. Сонымен қатар сіз енді жеті аймақта мектеп аштыңыз. Әр аймақтың бір-біріне ұқсамайтын өзінің бір ерекшеліктері де бар дәстүрлі танымға байланысты. Мәселен, батысқа барсаң күйшімін деме, сырға барсаң жыршымын деме деп келетін. Енді әр аймақта жаңағы білім беру жүйесінде жұмыс істеп жатқан мектептеріңіз осы ерекшеліктерді ескеріп қамти алып жатыр ма? 100% қамти алып жатыр деп айта алмаймын. Бірақ әр аймақтың белгілі бір деңгейде ерекшелігін біз енді сабақ барысында әр аймақтың өте қатты ұстанатын салт-дәстүрлері бар. Соның ғылыми негізін сабақ барысында айтып кеткіміз келеді. Бала қазақтың бағанағы әдеби мақал-мәтелі, салт-дәстүрі, ырым-тыйымының бәрі жай шыға салған дүние емес. Кейбір айтып жүргендей тәңіршілдіктен шыға салған дүние емес, ол ғылыми негізде қалыптасқан біздің қазақтың ізденімпаздары, ойшылдары қалыптастырған жүйе екенін түсінсін деген мақсатта қолданып жатырмыз. Яғни математикалық, химиялық бір формулалармен ұштастырып түсіндіріп, сонда ол балаға қызықты көрінеді. Сіздерде мысалы қобыздан шығатын қобыздың әр пернесінің, әр немесінің өзі ол математика. Ол музыка, ол эстетика, соның бәрінің
Мысалы, қобыздың дейтін болсақ, мынандай қобыздың шанағының өзінің бұрыштары ол геометрия. Оны балаға жеткізу біздің парзымыз да. Ол неге анау спирипканың немесе портепианының құрылымын білгендей қобыздың неге математикалық геометриялық пішіндерінің ерекшелігін, дауыстың, жаңғырықтың бұрыштардан қайту мүмкіндігін неге білмейді деген ұғымдар ғой. Бұның бәрі енді шыны керек қазір бізде бір 30% деп айтсақ болатын шығар. Кірісіп жатырмыз. Әлі арман. Бізде әлі көп дүние. Өйткені оның дүниесін жасау және жеткізу ол үлкен ғылым және оған үлкен қаржылық ресурс керек та. Енді осы ұлттық бағытта мектепте жүргізетін мұғалімдер ғой. Енді осы мұғалім яғни кадр деп айтайықшы. Кадр дайындаудың қандай қиындығы бар және ол жолда қандай жұмыстар жасап жатсыздар? Домбырам не дейді, мен не дейім деген қазақтың сөзі бар ғой. Тура сол сияқты сіздің көтеріп отырған, мектептің концепциялық тұрғыда көтеріп отырған егер кадр түсінбесе, одан ештеме шықпайды. Сол үшін енді біз қазір бір-екі дүние қатаң түрде жасадық. Мысалы, біріншісі біз Ақтау қаласына апарып, бүкіл кадрды 170-ден астам кадрды 12 күн оқытудан өткіздік. Былай жасайсыңдар. Оның сыртында біз 7 мектепке бірдей оқу бағдарламасын беріп отырмыз. Бірдей тұжыбы деп айтамыз, 90-дық жиынтық бақылау беріп отырмыз. Яғни, бір жүйені мұғалім осы жүйемен жұмыс жасау керек деген түсінсінші деген мақсатпен. Жүйелі нәтиже шығу үшін, өйткені істе жүйе болмаса, абай айтады ғой, ісім өнсін десең ретін тап деп. Реті дұрыс болмаса, нәтиже шықпайды. Бірақ өкінішке орай бізде тәуелсіздік алғаннан 2017-18-ге дейін өздеріңіз білесіздер, педагогикалық сала ең бір қалдық сала болды да, кадр табу мәселесі және олар тәрбиелеу мәселесі өте қиын болды. Қайта енді біраз 2017-ден кейін 18-ден кейін бір қуатты буын кеп жатыр педагогикаға. Сонымен бірге педагогтардың педагог мәртебесі заңының қабылдануы бар, иә? Президенттің педагогтардың жалақысын көтеру шешімі бар. Соның арқасында педагогикаға қуатты буын кеп жатыр. Осы ендігі болашақтан үміт көп. Яғни 4-5 жылда бұл мәселе шешімін табады. Иә. Айеке, енді жалпы бүгінгі ересек буын кезіндегі кеңес үкімет тұсындағы білім жүйесін мақтап алға тартып жатады. Сол уақыттағы білім реформаларының тұрақтылығы, білім бағдарламаларының нақтылығы деген секілді, яғни негізсіз де емес. Жалпы осы зерттеп көрдіңіз ба? Қазіргі күнмен салыстырғанда кеңестік билік тұсындағы білім жүйесінің айырмашылығы, артықшылығы қандай? Ол кездегі артықшылық екі дүниеде. Бірі бағанағы педагогикалық қосында қуатты буын бар. Мұғалімдерде қоғамның белгілі бір элитасы бар. Сондықтан беруші сапалы. Иә. Yeah. Сосын сапалы қауым минустары болса, плюстары болса, сен қолыңдағы беріп отырған сабағың ғой. Білдіртпей жауап кетесің. Екінші дүние бар, бұл тұрақтылық пен бір идеологиялық қазық. Кеңес идеологиясы деген қазықтың айналасында бүкіл бәрі топтасқан. Сол идеологияның айналасында жұмыс жасайтын тұрақтылық бар. Сондықтан ол тұрақтылықтан не шығады? Нәтиже шығады. Енді ал біздің бүгінгі қауымның үрке қарайтыны, біз тәуелсіздік алғаннан бастап өте көп жөнді жөнсіз реформалар жасадық. Осы білім жүйесінде білім көп жүйесінде реформа жасалды. Өте көп. Бірін бірі жоққа шығарған. 16-17 министр алмасты. Бірін бірі жоққа шығарған. Біреуісі шығыстың жүйесін әкеп кіргізгісі келетін, біреу батыстың жүйесін әкеп кіргізетін. Сонымен бірге біз коммунистік қоғамнан капиталистік қоғамға қарай ауысқан кезде, коммунистік идеологиядан тәуелсіздік немдеге ауысқан кезде нарыққа шығарамын деп, қылшығын шығарамыз деп, былшығын шығарды дейді ғой. Тура сол сияқты. Нарыққа саламын деп сапасын қашырып жүрген, мысалы, өте-мөте нарыққа шығарудан ең үлкен қателік бұл оқулықтың қателігі. Біз оқулықты нарыққа шығаруымыз біздің мемлекеттің ең үлкен қателігінің бірі болды тәуелсіздік жылдары. Яғни, әр баспа өзіне оқулық жазып, оны әкеп мемлекетке ұсынып, оның ар жағында тендердің
kızıl sıfırları jatır. Sonumen osunday kesirden jüyüdün ketip kalıdan sapa ketip kaldı. Jaksı. Ayeke, endi bir mesele. Jalpı, bärimiz de hoş bulduk. Kazırgı okuşlardın jüktemesi, okuytun pəni öte köp emes pe? Mesela balalarımızın üstünün sabahının üstünün karab oturup bir belgili bir dengeyde kazırgı okuşlarga bir ayaushılık sezimimizin tuatını jasırın emes. Bu kalıptı nersi ma? Jalpı okuşunun bolaşağına şanımen kajetti mi okup jatkan pendere elde artık ba? Biz kalasak da kalamasak da əlemdik qaumdastıkpen jumış jasaymız. Bizdin mektepten bilimin әлемдік қауымдастық мойындау керек. Ертең үйтпесе біз қазір енді Оксфордтан, MIT-ден оқып келе жатқан оқушылар бар ғой. Ертең олардың біреуі қабылдамайды. Егер біз мына бағдарламадан бас тартсақ, жеңілдетсек, бұрынғы бағдарламаны алып қалсақ. Бірақ біз бағдарламаны ауырлатқан кезде өзгелер қабылдаған қосымша шешімдерді қабылдамай тастадық. Мысалы, қандай шешім? Біз 7 күн, 6 күндік оқу аптасынан 5 күндік оқу аптасына өткен кезде балалардың 34 оқу күні жоғалды. Бірақ бағдарлама жеңілдеген жоқ. Ойлаңыз, сіз 34 күн аз оқисыз. Бір аптасына бір күннен 34 аптада 34 күн. Бірақ 34 күннің тамағын қалған күні бөліп жей саласыз да мысалы. Бұл қателік болды. Яғни біз 34 күнді қысқартсақ, бұрын әлемде орташа 180 күн оқиды мектептің балалары. Bizdin balalar 156 gün, 157 gün okuydu yılında. Yani әлем 180 gün okuydu bilimde 156 gün de igirip boluğun kerek. Bu bir. Ekincisi, әлем derlik 12 yıl bilimge köşüp ketti. Bağanağı әлемдік стандарттың мойындайтын елдердің бәрі 12 жылдыққа көшіп кетті. Біз 12 жылдық білімді 11 жылда алып отырмыз. Екінші ауырлық кетті ме? Үшінші ауырлық. Әлем дерлік бір ауысым оқиды. Бала таңертең миының тұнық кезінде, шаршамаған кезінде барып, сабаққа отырып, түстен кейін сағат 4-5-тің кезінде, 6-7-тің кезінде қайтады. Біз қайтамыз. Бүкіл баланы 2 ауысымға, тіпті 3 ауысымға тығыптасақ. Сонда ойлап көрсеңіз, әлем 180 күн оқыған, 156 күн оқисың, әлем 12 жыл оқығанды 11 жыл оқисың, әлем толық күн оқығанды сен жарты күн оқисың. Осыдан келді біздің жүктеме ауырлап кетті. Бұл ең үлкен трагедиямыз осы біздің. Мысалы, сіз 7 күн, әлем 7 күн жейтін тамақты 5 күнде жеп отырсыз да, денсаулығым керемет болсын деп жатырсыз да. Болмайды ол. Жақсы. Енді айеке жаңа айтып өттіңіз оқулық мәселесін. Жалпы оқулық саясат қалай жүру керек? Қандай бағдарламаларға ішінара басымдық беру керек? Оқулық саясатында бір ғана дүние. Баспалар ол өзінің баспа міндетін ғана атқару керек. Яғни типографиядан шығару міндетін ғана. Оның ішіне бағдарламаға кіріспеу керек қой. Кіріспеу керек. Бағдарлама, оқулық жазу, бағдарлама жазу, сараптамадан өткізу, қабылдау толыққанды Алтынсарин атындағы білім академиясының қолында болу керек. Сол кезде бұл идеологиялық қазық ретінде, мемлекет идеологиялық қазық ретінде отырған мекеме өз жауап береді. Жазсын, бағдарламасын жазсын, сол авторлар оқулығын жазсын, сол авторлар бағдарламасына да оқулығына да жауап берсін де, баспаға тек қана PDF файлды берсін. PDF файлдан олар көк жасыл қып шығара ма, қатты мұқабымен шығара ма, жұмсақ мұқабымен шығара ма, баспа сонымен жарысын. Өйткені баспа ол ғылым академиясы емес. Білім академиясы емес, зерттеу институты емес, олар тек баспа. Сондықтан біз, былай айтқанда, қойшыларға апарып ет мәнерлеуді беріп тастадық. Жақсы. Тура осы мәселе, сондықтан оқулық мәселесінде осы жүйе келмей, ол оқулық керемет деңгейге сабаланады деп айта алмаймын. Жақсы, айеке енді жалпы оқулықты білім бағдарламаларын нарыққа шығару үлкен қателік болды. Енді қазір жеке мектептер ашу үрдісі өте белең алды. Бұл енді мемлекетке бір жағынан көмек, жалпы осы мектебісіне кәсіптің негізде жол ашу қаншалықты дұрыс. Біз жеке мектептерге баламызды бергенде мемлекет одан не ұтылады, не ұтылады? Мемлекет
Şını gerek 30 yıl şu ısımlı mekteplerin jağdayın şeş almadı. Tipte kadar bir sınıfta 35 balağı deyin, 40 balağı deyin getik baldı. Şimdi halıqtın ösü dengeyi kattı olup jatır oy. Halıqtın demografiyalı ösüm jaksı, bırak memleket soğan cevap beren oyadır. Jege menşik mektepler osı bostuktu. Osı meselen şeşip jatır. Şeşip jatır. Bir, ikincisi mesele var. Biz memleketin mekteplerin arasında кейбір жемқорлықтың кесірінен әділетті сапалық бәсеке жасай алмадық. Мысалы, кезінде ұлттық бірыңғай тестпен бәсекелестіріп қойдық мектептерді. Әкімдіктер түрлі-түрлі қитұрқылар жасап, қолдан рейтинг жасады. Яғни біз мектептердің арасында сапа мәселесін қарай алмай қалдық. Бұл жекеменшік мектептер бұл түйінде екінші сапа мәселесіне, бәсеке мәселесіне нақты критерий. Қазір жақсы мұғалым мектепке толыққанды шартын қоя алады. Сіз мынандай-мынандай шарттарды жасап бересіз, мен маған мынандай нәтиже шығарып берем. Әйтпесе алаңдамаңыз, мен басқа мектепте істеймін, жетеді. Енді тура осы мәселеден жекеменшік мектептердің плюсы бар. Яғни нарыққа бәсекені алып келді. Өкінішке орай бізде мынандай дүние ғой. Мемлекет өзінің қадағалаушы функциясын ешқашан әлсіретпеу керек. Осы қадағалаушы функцияның әлсіз болу кесірінен кезінде жекеменшік университеттер былығып кеткен. Қазір жекеменшік мектептердің ішінде де былыққан тек қана бизнестік көзқараспен қарайтын жекеменшік мектептер бар. Біз жалпы сапа мәселесін меншік мәселесімен өлшей алмаймыз. Мысалы, университет дейтін болсақ, жекеменшік университеттердің ішінде мынандай университеттер бар. Иә. Иә, оның аттарын атамай қояйын мысалы. Жекеменшік университеттер, диплом сататын жекеменшік университеттер бар. Ал осы екі тараптың пайда болуы кімнің кесірі? Мемлекеттің басқа бақылаушы функциясын толық орындамағанының кесірі. Яғни қадағалау қатты болу керек. Бұның идеологиялық бағытына қадағалау қаншалықты болып жатыр? Қазір жекеменшік мектептердің идеологиялық бағытына қадағалау шыны керек жоқ деп айтуға болады. Яғни білім бағдарламалары, ортақ қабылданған білім бағдарламаларын беруді ғана қадағалап жатыр. Оның өзін толық емес. Жақсы, айеке, енді жалпы біз қандай дамыған елдің білім жүйесінен үлгі алуымыз керек? Бізге менталитеттік тұрғыда ойлану керек. Біз жалпы қай менталитетте қалыппыз? Біз бәрібір де шығыс менталитетінде қалыппыз. Біз бәрібір де азиатпыз. Ол нәрсе бізге нақты шешім қабылдауға әсер етеді деп ойлаймын. Яғни бізге қазіргі білім жүйесінің ілгерілігімен айтқан кезде, егер білім бағдарламасы тұрғысынан, білім сапасы тұрғысынан алатын болсақ, бізге келетіні ол Жапония, Сингапур, Оңтүстік Корея, осы мемлекеттер. Яғни осы мемлекеттердің білім жүйесі бізге үлгі бола алады. Үлгі бола алады. Өйткені қазіргі әлемдік рейтингте бұлар көш бастап тұр. Біздің ұлттық ерекшеліктерімізді сақтауға мүмкіндік бере ме бұл үлгі? Бұл жерде екі дүние бөлек қарастырылу керек. Бұл білім стандарты. Ал оның идеологиялық негізі, тәрбиелік негізі ешкімнен алуға болмайды. Ол өзімізден жасалу керек, өзімізден алу керек. Өйткені Мағжан не дейді? Егер дейді, біз болашақ үшін аянбай серіктес аламыз дейді. Мектебіміз таза, ретті, хәм, өз жанымызға, қазақтың жанына жақын болғанда ғана дейді. Егер біз бағанағы стандарт данылардан алдық қой, егер оған қазақы түсінікті, қазақы тәрбиені ұғымды сіңіріп бере алмасақ, біз Қазақстан тәуелсіздігін сақтауымыз мүмкін, бірақ қазақ тәуелсіздігін сақтауымыз екіталай. Біз осы ұғымды ажыратып алуымыз керек та. Біз алып, мысалы, бұл дүние алаштықтарда сұмдық қойылған. Ахаң айтады та. Ана оқулық комиссариатын жасақтады ғой алаштығын. Сол кезде ақын айтады да. Оқулықты аудармаңдар дейді. Оқулықтың негізін алып қазақ ұғымға келіп қайта жазып шығыңдар дейді. Бірде бір оқулықты аударма оқулықты кәдімгі ақындар комиссариаттан өткізбей мына оқулық жарамайды тек қана аударма екен деп қайтарып тастаған оқулықтар болған. Мағжан педагогиканы жазған кезде, Жүсіпбек психологияны жазған кезде мүлдем тыңнан жазған дүние. Аналардың негізін алып, өзіміздің
ұғымға, түсінікке тәрбие алып, негізін жазды. Біздің бүгінгі жетіспейтіні сол. Біз іштемесін өзгертпей әкелеміз де, тарс еткіземіз. Аударма мен қазір күнелтіп жатырмыз. Күнелтіп жатырмыз. Айеке, өзіңіздің бір сұхбатыңызда мен естіп қалдым. Қазіргі білім жүйесіндегі орта мектептер білім мен тәрбиені екі бөлек қарастырады. Бұл үлкен мәселе тудырып жатыр, дедіңіз. Жалпы, тәрбиесіл берілген білім, бұл адамзаттың қас шауы деген Әл-Фараби бабамыздың атақты сөзі бар. Жалпы, тәрбие мен білімді қазіргі білім жүйесінде қалай жымдастыра аламыз? Бұл енді біздегі ең ауыр мәселе. Тіпті мұғалімдердің арасында мектеп тәрбиесі мен шаруасы болмау керек. Тәрбиені отбасы береді, ата-ана береді дегенде түсінік бар да? Жоқ. Тәрбиені мектепте береді, ата-ана да береді, қоғам да береді. Ал білім сол тәрбиені өзі кетіп жату керек. Мен бұны былай образ түрде түсіндірем ата-аналарға, қоғамға. Білім тамақ десек, тәрбие тамақтың тұзы. Ол тұз тамаққа алдын ала сіңімді болып қосылу керек. Сіз тұзды алдымен жеп, тамақ жей алмайсыз, немесе тамақ жеп, тұз жоқ тамақ жеп, артынан тұз жей алмайсыз. Тұз тамаққа қаншалық сіңген сайын ол соншалық дәмді, соншалық сіңімді болады. Тура осы да, баған айтып отырмын, геометрияда бұрыштардың көзқарасын айтқан кезде, неге ол жерде қазақтың анау дүниетанымындағы киіз үйдің құрылымдарынан тартып ол бұрыштарды ескерген тәрбиелемеске. Ол аздан кейін патриоттық қой, одан кейін отансүйгіштік қой. Сіз неге баланыға бөтелкені тастама деген дүниені айтасыз? Оның бөтелкенің шірімейтінін экологияға зиян деген сабақта түсіндірсеңіз, ол бала өздігінен тастамау керек қой. Біз тәрбие мәселесінде бір нәрсемен шатыстырып алдық та, тыйым шектеуді тәрбие деп қарастыр. Тыйым шектеу тәрбие емес. Ескерту тәрбие емес. Темекі шекпе деген ескерту тәрбие емес. Көрсету тәрбие. Ол кәдімгі оны ғылыми негізде ішкі негізде көрсету керек. Сен биологиядан өкпе деген тақырыпты өтіп тұрсың. Ай сен темекі шеккен адамның өкпесінің қалай бұзылатынын көрсетіп бере алмасаң. Темекіден тоқтата алмайсың баланы. Тоқтата алмайсыз сіз. Өйткені оны дәлелдеп беруің керек. Бүгінгі күннің баласы ол дәлелді сенен екі есе артығырақ сұрайды. Айеке, осы ұлттық бағытта мектеп құрудың жолында біраз уақыттан бері келе жатсыздар. Жалпы үлгісін жасап болдыңыздар ма? Немесе бұның үлгісін жасауға басқаларға ұсынатындай қанша уақыт кетуі мүмкін? Біз бұл жерде үш оқу жылы деп қойып отырмыз. Себебіне бірінші концепциялық негізін қалыптастыру керек. Екінші кадрлық негізін қалыптастыру керек. Үшінші құжаттық негізін қалыптастыру керек. Бір жылға жуық уақыт жұмыс жасадық. Ойлаған дүниенің іске асып жатқан дүниесі бар, іске аспай жатқан дүниесі бар. Кейбір дүние біз ойлағаннан жеңіл өтуді, кейбір дүние ауыр өтуді. Біз мемлекеттік мектепте отырған кезде ертең мұғалімге қалай жалақы тауып беремін, қалай аренда төлеймін деп бас қатырмайсың да, мемлекеттік жүйе таза мазмұнға жұмыс жасауға мүмкіндігің бар. Ал жекеменшікке келген кезде сенің бір жағы жүйеңді, толыққанды жүйкеңді экономика алады. Ал бұл кезде жасау біршама күрделілеу екен. Біз қазір соны түсініп жатырмыз, бірақ әйтеуір бір мемлекеттік мектепте жасаған негіз бар. Сол негізді жан-жақты дамытып жатырмыз. Бізге енді біз өзіміз қойып отырмыз. 2025 жылы шілденің басында осы ұлттық мектеп тұрғысынан үлкен деңгейде конференция берсек. Міне, былай жасадық, мынау өнімі, мынау тірлігі. Яғни бір жарым жылдан кейін деп өзімізге шығармашылық топ сондай мақсат қойып отырмыз. Айеке, алға үлкен мақсат қойып отыр екенсіздер. Осы мақсатқа алқынбай жетулеріңізге тілекшіміз. Сәттілік тілейміз. Рахмет. Қоңыр мен қазақ ұғымы көп жағдайда телініп, қатар айтылады. Қоңыр түсіретінде де жарық жұрқ еткен сыртқы сипаттың емес, халқымыздың жан дүниесінің байлығын көрсететін түс секілді. Қоңыр тірлік, қоңыр әуен, қоңыр күй. Ұлтымыздың өзі секілді табиғатсын да әңгімесі де қоңыр. Құрметті көрермен, қоңыр әңгіме хабарының келесі санында жүздескенше дін амандықта болайық.